Ал біз эфирді біздің жұп және алғашқы тойдан үміттіміз деп жүрміз ғой, бірнеше айдың жүзі. Қашанда осы кісілердің уайым болса уайымдап, қуаныш болса қуанып жүрген едік. Бүгін не болып қалды, өздерінен сұрайық. Абзал мен Сара жұп. Қалайсыздар? Шүкір, жақсы. Сара, сіз қалайсыз? Болады. Кім бастайды? Неден бастаймыз? Фото-видео жоқ, бірден айтайық. Өйткені бүгін негізі ортаға шығады деп біз ойламаған едік. Бірақ қайтадан бір нәрсе өзгеріп кеткен сияқты. Айт көкейің деген. Эфирге дейін Абзал мен Сараның арасында үлкен дау туындады. Және маған жеткен деректер бойынша Сара мен жобадан кетем деп айтыпты. Эфирге дейін осындай әңгіме көтерілген рас па, Абзал? Иә, рас. Маған да айтты, мен ойлап отырмын, қазір осы жерге шықпайтын шығармыз. Эфирден кейін сөйлесе аламыз ғой деп ойлаған негізі. Өйткені Сара, бұл менің нақты әрі соңғы шешімім дегеннен кейін бірінші бір ауыздан екеуіңіз де осы жерде тұрған кезде ұстап алып, барлығын басын ашып алайық деп шештік, Сара. Әлде ашу тарқап, қазір ой өзгеріп жатыр ма? Жоқ, бүгін негізі бана эфирға мүлдем қатыспаймын деп ойладым. Бірақ өзім редакциямен сөйлескеннен кейін қатысасың деп айтты. Жарайды деп келдім. Мен сосын айттым, онда ортаға шығып, мен енді әрі қарай жобада отыра алмайтынымды айтамын дедім. Нақтылай кетсек, Сараның айтуынша, мен өз орнымды босатам, мен ендігәрі бұл жерде отыра алмаймын деп айтыпты. Шыдай алмаймын дегені, ол не, Абзал? Не нәрсеге шыдай алмайды? Және бүгін не түрткі болды? Енді шыдамасы шыдамай қойсын енді, шыда дейміз оған. Не айтамыз осыға? Ол не түрткі болғанда былай да, Яна хан бәр маңыз жы айтып жүрді негізі. Бір ұжы сен Сараның айтқаннан шығамай қалдың. Сен басынып кетті деді. Мен оларға жауап беріп жүрмін да, мысалға. Жоқ, мен болашақ жарым деп санаған адамды, мен сыйлап жүрмін. Оны енді түсініп отырмын мен сыйлаған. Сол сыйлаған сайын, білмеймін, өзгеріс болып жатыр ма өзінде уже бір, қалай айтсам. Бірдеңе айтуға да қорқасың, тағы бірдеңе бүлдіру аласың ба деп. Олай ғой, жалпы адам уже көп нәрсеге, мысалға, баяғыда мен келіспейтінем ғой. Енді қойшы, осымен бір отбасы болып жатыр қой дегеннен кейін сәл шамал уже бүйтіп көнген сайын арғымен кетіп бара жатыр да уже. Сәл адам орнын біле білу керек қой. Кетем деді, кетсең жолың болсын деді, неден басқа? Сізге де айтты, ескертті. Көрген адамдар бар ма жалпы бұл конфликтті сырттан бақылап? Яна ханым, қайырлы күн. Негізі бір сұрақ қойсам бола ма? Даудың басы неден басталды? Мен просто студияға келе жатқан кезде оның сыртта тұрып сәл сөзге келіп қалған жерлерін ғана көріп қалдым да. Ал ол неден басталды сендерде? Біз ашық толық түсінбей жатырмыз да. Не болып қалды деп? Жоқ, ол жерде Зухра сен көргенім біз просто сөйлесіп тұрғанбыз. Одан кейін вроде бәрі нормально болды. Мен сыртқа шығып магазинге кетіп бара жатырмын деп Абзалға айтып кеттім. Келе жатқан барлығы негізі Асхаттың сторисінен басталды. Мен магазиннен келе жаттым, өзіме керек заттарымды алып, алдымнан
балдар шықты, артынша Асхат пен Мұхтар келе жатыр екен. Сонымен Асхат Мұхтарды сторисына түсіріп келе жатып, камерасы маған бұрды да, забыла не айтқан, Сара бірден келеді да, и Сар абзал жақсы көресің ба деді да, бір детский саттың сұрағы да. Білесіздер ғой, жақсы көрегенге осында жүрмін, тұрмысқа шығуға дайын деп келдім, әлі отырмын, я жанында жүрмін. Бірақ Асхат мені көрсе болды, абзал қайда, абзалды сыйлайсың ба, абзалды жақсы көресің ба, бір андай специальности ма білмеймін, мен тұрдым да, типа басқа сұраған жоқ па деген сияқты бетіне қарап күлдім да, бұрылып кетіп қалдым. Енді абзалға көрсетті ма, или абзалға жіберді ма біреулер білмеймін, оны абзал сен жоқ деп айттым деп түсініпті да, сен жақсы көресің ба, сен жоқ деп кетіп қалдым. Бірақ ол жерде аузымнан жоқ деген сөз шыққан жоқ, мен Асхатқа қарап күлдім да, бұрылып кетіп қалдым просто, болды. Типа басқа сұраған жоқ па деген сияқты да. Маған бұрды ғой стрелкіні. Біз басқа оймен түсірдіңіз бе осы? Жоқ, тоқтай тұрыңыз. Диана ханым, мынандай болды. Біз Мұхтар екеуміз магазинге барып жаттық, екеуміз әңгімемізді айтып, саған үміткер келсін досым, маған келсін деп бір-бірін сөйтіп Сара келатыр екен. Ол Сара келатыр екен ғой дедім де, стрелканы бұрдым. Сөйтіп де Сара, біздің қосылайықтағы красавица Сара ғой дедім де, сен абзал жақсы көресің ғой, иә деп айтса болды ғой мысалы. И бітті деді де, ол бітті. Негізі баспен іздеді. Баспен бітті де, бітті. Ол менің сторисімді көрсеңіздер, басын бітті де, сен ары қарап кетті. И мен ана жерде отырым, кім абзал мына жақтан келді ма, қасыма отырды. Мен сторис, мен байқаған жоқпын басында. Сторис қарап отқаным, кімнің дауысы шықты? Кан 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 деді де. Сөйтіп мен көрсеттім, міне дедім де, а деді де, жынданыптан былай қарап шығып кетті. Ол деген араларында не болды? Болмайтын мелшін нәрсе ғой, негізі ол бар ғой. Сендерге жақсылықтың белгісі ол. Сен жақсы көресің бе? Иә, жақсы көрем. Деді бол. Басқа мен жақсылықтың белгісін нәрсенің бір титтей нәрседен, түйдей нәрсе шығарып жібересіңдер де өсі. Вот. Мен Диана ханым, абзалға айтайыншы деп едім. Абзал, сен титтей нәрседен, түйдей нәрсені шығаруды сен айтпай қойған шығарсың мүмкін мына жерде Асхат. Жоқ, абзал, сен деген Сараны сені жақсы көретінін білесің ғой. Ол стористі айтты ма, үндемей қойды ма, ода тұрған не бар, неге сол үшін болмайды? Жоқ, сен мен айтайыншы, айтпасам сендер ой кеттіңдер ғой қырдан асып. Былай негізі сол екеуміз сен келген кезде, иә, екеуміз ұрысып тұрғанбыз не үшін? Өйткені мен тұрмын, Сара отыр, мен сол жерде бүйтіп Гүлназым ғой бүйтіп өтірік ойнаған едім. Не қылып тұрсың деп маған басқа тонмен сөйлейді, маған олай сөйлемейсің ешкім алдында. Содан басталды негізі, сыртқа шыққаннан кейін болды нормально деп сөйлесіп не қылса болады. Гүлназыммен сөйлесіп тұрмедіңіз? Сөйлескен жоқпын, өтірік ойнадым. Гүлназым мына баклашканың крышкасы жабық, соны бүйтіп құйғандай болдым да өтірік. И соған уже ол бір қырсығып маған бір мінезін көрсетті. Мен саған тағы айтам, мінезін көрсетпе маған. Гүлназым, негізі сыйластық сыйластығымен ба, просто қалай бар солай айтайын, иә, сол кезде негізі иә, мен Сараның қасында отырғанмын, Сара өз телефон бір видео жасап отырған, и абзал келді да просто маған баклашканы енді көтеріп бір ойнамақшы дейді ғой, иә, енді көтеріп жатқан, не алып тұрсың, бір андай қатты дауыс шығып қалды да, енді Сарадан барлығының көзінше біз бәріміз қарап қалғасын, абзал сәл намыстанып қалды да, и жүрші деп айтты Сараға. Сосын Сара, енді не алып тұрсың менің алдымда деген сияқты, бір сәл қаттырақ одан дауысын көтергесін, енді абзал жігіт болғасын намыстанып тағын сыртқа алып кетті Сараны, жүр деп. Сосын сыртқа шығып ары қарай өздері сөйлескен болатын. Ол жерде қызғаныш мәселесі ме, әлде бұл ойынға деген бір ашу ма, не істеп тұрсың деген сияқты? Жоқ, былай болды да, мен төбемде көзім жоқ та, Гүлназым макияждан тұрып неғайгенің былай алдымнан өткенім төменнен қарап көрдім да, бірақ ол жерде абзалдың оған қарап ойнап жатқанын білмеймін, просто абзалдың киімінен танып тұрмын да, алдымда тұрамын, бірақ мен екі көзім соткада видеоның бір ортасын қалмай жаттым да видеоны, и соны істей алмай абзал төбемде бірдеңені шықырлатып жатыр да, мен ойлаған жоқпын Гүлназыммен ойнап бір басына су құяйын деп жатыр екен Гүлназым деп. Мен шықырлап тұрасың, ана нервім шығып тұр да, видеоны істей алмай жатсам, сосын не істеп тұрсың деп жердім да алдымда. Ана бір бірдеңені істей алмай жатсам, бір жан жақтан іздейсің ғой бірдеңені. Бірақ ол жерде Гүлназыммен неге ойнап тұрсың деген әңгіме болған жоқ. Мен Гүлназымның шығып өзіне дейтін, Гүлназым жаңағыны өзіне қабылдап қалма, ол мен білген жоқпын екеуінің ойнап тұрғанын. Просто мен алдымда абзал тұрғанын көрдім, бірақ мен бүйтіп қараған жоқпын, не істеп жатсыңдар деген сияқты. Вот енді осы жерде бір сұрақ та, сен Гүлназымды шығарып айтасың, неге маған айтпайсың соны? Дальше мен қырылып тұрасың сол жерде. Неге? Не үшін жауап бере аласың ба? Неге Гүлназымға айтасың, маған айтпайсың шығып? До Гүлназым екеуміз сөйлесіп қойдық қой. Нені сөйлесіп қойдың? Сыртта сөйлестік қой екеуміз. Сөйлеспедік біз, сен тырысып дальше кеттің. Диана ханым, мына жерде айта салайыншы, просто Сара саған жаңағы байқалмайтын шығар, иә,
өткенде осы эфирде отырып болды, енді олай қайталанбайды, біз осы шешіп алдық, бір-бірімізге ұнамайтын нәрселерді біз бір-біріміздің бетімізге айтып, сол жерде нүктесін қойған болатынбыз деп. Неге осы, білмеймін, сенен шыққан информация чуть-чуть басқаша шығады, абзал айтса басқаша шығады. Ибір как будто бір ортада қалып қалған әңгімелер болады. Просто қойдың ба, осындай кішкене әдетті қою керек деп ойлаймын, Сара. Автоматом айтып жіберетін әдетіңді ше, өйткені ол міне отношенияңа кесірін тигізіп жатыр. Соған кішкене өзің көзің жетті ма? Бір рет емес, бірнеше рет именно сен тарапынан сонда кішкене груба жауап беру сенен де пайда болып атыр да соны. Мен соны түсінбей жатырмын. Не яя, кім яя деп атқан? Микрофонды албайтындар яя демей. Жоқ, Диана ханым, айта кетейінші, сабыр, сабыр, кім Сара? Негізі мен жана әңгіме басталған кезде ойлап қалдым, абзал ма, тағы да абзал бастады ма деп едім. Бірақ абзалдың жана айқалаған кезде жүр шығып кетейікші деп айтқаны ұнады да, анау кімдердің көзінше, басқалардың көзінше тағы ұрыс болса, жүр сен Сара сыйлап тұр да, сен былай тұршы деген кезде ол жүрш деп сен былай сөйлесті да, ол деген уже абзалдың саған өзгергені. Ал сен жаңағыдай былай тұршы бүйтші деген ол негізі жаман. Ол құрдастардың арасында да ондай әңгіме болса, мен немене әйелің қандай деген сияқты бір әңгіме болып кетсе, ертең абзалға сөз тиеді да. Сол үшін үйлену оңай, үй болу қиын деген осы каждый мынандай мелочьтан басталады. Сол үшін бұл жерде сабыр сақтап кішкене бір-бірлерін түсінулерің керек. Сендер үйленейін деп жатқан адамсыңдар. Бізде жарнама, жарнамадан кейін нақты шешім. Сара қосайық жобасында қала ма, жоқ па? Қосылайық жобасы, ортада Абзал Харди және Сара жұбы. Бүгін эфирге дейін кекілжің туындап, кішігірім реніш және бір кесіп айтылған шешім. Яғни Сара эфирге дейін мен арғарай бұл жерде отыра алмаймын, мен шаршадым, мен енді әрі шыдай алмаймын деп айтты. Енді сторис деп жатырмыз, Гүлназымен болған жағдай бар, тағы басқасы. Бұл жерде негізі жиналып қалған сияқты. Я негізі мен ойлағам, бұның бәрін жай бұл жерге шығармай өткізіп жіберетін шығармыз деп. Өзі кетем деп тұр, мен не істеймін, мен кет. Айдана. Диана ханым, сәлеметсіздер ме? Негізі ол ситуацияны мен де естідім, барлығымыз боянып отқан жерде. Сол ситуация болды. Енді негізі Сараның тарапынан бар, я, ол грубо сөйлейді, ол бар. Бірақ сіздер уже әбден бір-бірлеріңізге соншалықты үйреніп қалдыңыздар да, ол сен үшін бір андай бір жаңалық болған жоқ. Және де менің байқағаным бойынша басында я, Сара действительно қатты айтып қалды да, сосын түсінді. Я, барлығы қара қалды, сосын кішкене әзілге айналдыруға тырысты, действительно. Мен оны естідім да, сосын бір кезде уже абзал. Шық деп тура бәрінің көзінше өте қатты жаңағы Сараға қатты айтып жүрді. Аш біз барлығымыз біртүрлі болып қалдық. Сондықтан да мен білмеймін неге Сара мына жерде неге кей жағдайда әзілдерді түсінбейді. Әзілде отырады ғой ортада біреу. Сара сразу неге бізге тисесіңдер деп. Өйткені біледі, что ол абзалға тиіп кетсе, сосын екеулердің араларында бір дау туындайтынын біледі. Сондықтан да оны қаламайды. Мен білмеймін енді. Не пікір болды мынау? Бас аяқ былай ауысып. Бас аяқ емес, просто то, что Сара айтты саған қатты, бірақ содан кейін өзінің қатесін түсінді де, наоборот, кішкене әзілге айналдыруға тырысты. Ол кезде уже сен ашуланып кеттің. Не деді әзілге айналдырып? Диана ханым, саған айтқанымды немене алдымда тұрсын дегенді. Диана ханым, мен Санжар мен Ақтөре айтып жатыр ғой жаңа пікірлерін, Сара осындай мінезін жаңа туралап жатыр, бірақ мен онымен келіспеймін. Неге сіздер осы өмір бақи екі жұп ұрысып жатса қыз ғана кінәлі деп айтасыздар? Негізі былай қарап жатсақ, шет жағасынан в основном инициатор всех ссор абзал. Потому что оның сөзілген сөзі дөрекі, ол былай сөйлейді, былай сөйлейді. Мысалы, менің ойымша, мен қыз жағынан Сараны түсініп отырмын, маған да олай ұнамайсың еді, егер барлық қатысушылардың арасында маған беркел, отыр деп сөйлеген ол дұрыс емес. Сондықтан да Сараны кінәлап берудің қажеті жоқ осы жерде. Жоқ, Диана ханым, айта салайыншы, негізі менде болды да осы жерде. Тоқта, енді тыңда да осы жерде қара. Әлі енді бір апта өтті да осы жерде отырып, мен мына жерде көрпеше болды ғой, сол жерде отырып айттым. Сара өзіңкін түсінді, енді олай сөйлемейтін болды. Соның бәрін істеп болды деп мен де оған сендім, олай сөйлемейтін болғанына болды деп келгеннен кейін, мен оған дейін оған сендердің алдарында Сара, деген нәрсе менен шықпады. Түсінесіңдер ма? Ондай нәрсе айтпадым, сен өтірік көргендей боласа ма барлық нәрсені? Жаңа өзі бірінші солай дауыс көтергеннен кейін, мен не істеймін енді? Ойбай деп қасына жүгіріп барайын ба, неге дауыс көтересің деп. Кешіріп қойыңдар, мен ондай емеспін. Сен прекрасно білесің оны.
Бірақ негізінде Диана ханым ол жерде мен де болдым да. Сара действительно көрген жоқ, ол Гүлназымен онда бит ойнап тұрған оған емес, бірақ анау тура аяғын қасында тұрғаннан кейін сөйлеп қалды. Бірақ Абзал кетіп баратқан кезде, ашуланған кезде ол бірінші үш рет жай айтты. Содан кейін Сара орнынан тұрмағаннан кейін бар ол дауыс көтерді негізінде. Бірден дауыс көтеру болған жоқ. Жоқ, енді Диана ханым қайырлы күн. Қайырлы күн. Енді бұлардың арасындағы болған жаңағындай көрген адамдардың әңгімесін естіп отыра, мен ойлап отырмын да, енді Сара кішкене сөз көтере алмайтын сенде қасиет пайда болған. Жаман әдет деп айтамыз ба оны? Сен енді груба сөйлейтінің, агрессиямен жауап беретінің, Абзалға да, басқа адамдарға да солай сөйлейтінің, ол белгілі дүние. Сол себепті айтатын едім мен енді. Жарайды, сендер де үйленеді деп енді барлығы кішкене біз басқаша қараймыз ғой сендерге. Сондықтан да былай кішкене жерге түскенің дұрыс деп ойлаймын. Ондай басында келген Сара қандай болса, қазір де егер сол Сара отырған болса, ол мына әңгімелерді айтпай, мен Абзалды жақсы көремін деп үндемей отыратын еді деп ойлаймын. Сол себепті сенде өзгеріс бар, мүмкін өзіңе білінбейтін шығар, бірақ бізге көрініп тұр. Мені қайтсын ол? Уже бітті ғой бұл жерде. Тағы да анау айта салайыншы, жаңағы сторисқа сен бір немқұрайлы жауап бергенің, ол енді асқатты менсінбеушілік деп ойлаймын мен енді. Басқа ештеңе жоқ. Негізі Сара, я сіз сыйлаймын білесе, бірақтан да бұны енді шығарып атқаныма ренжімес деген ойдам. Негізі мен бетімді бояп жатқан кезде, білмеймін сіз барыс па жоқ па білмеймін, бірақ мен артта Абзалдың даусын естідім да, кім қатысушылардың біреуі сұрады. Үміткер жайлы айтып жатты ма, бірақ мен біздегі жағдай болып жатқандай, сендерде де жағдай болса, сендердің қыздарың да оның қашып кететін еді. Бірақтан да бізде барлығы жақсы деген сияқты, әлі күнге дейін шыдап келе жатырмыз деген сияқты айтты да Абзал. И біреу айтты, сен молодессің ғой Абзал деді да. И бірақ Абзал айтты, жоқ, мен емес, Сара Абзал. А, барсыз, мынағыз молодес негізінде. Деп Абзал айтты ма? Иә, мынаған шыдап жүрген, негізі осының барлығын артын жауып жүрген Сара молодес деген сияқты айтты да. И кейіннен уже мен қасына отырғаннан кейін жаңағы жағдай болып қалды да, бірақ Меруерттің айтып жатқаны енді рас негізі. Бірінші айтты, жүр сыртқа сөйлесек деді, неге үйтіп грубо сөйлеп тұрсың деп. Екінші рет айтты, и неге енді мен көріп жатсың ғой не жасап отқаным деген сияқты да айтты да Сара. И үшіншісінде барып қатты айтты Абзал. Сосын барып шығып сыртта сөйлесті екеуі. Бірақ мен жоқ, қазір мысалға рекламада да енді әзілдеп болсын айтып жатыр да қатысушылар, ортаға от салмаса деген сияқты. Мен просто көргенімді айтып жатырмын да, бұған дейін ұрыстарын неден басталады, не мәселе, оны көрмегем. Ал бұл жерде мен өзім көзіммен көріп тұрғаннан кейін мен ортада шындықты айтуды жөн көрдім да. Диана ханым, мен айтайыншы, алдында осы Сара Гүлназымға айтқан болатын ғой, там Даниярды қызғанып жүрсің ба деп. Сол себепті қазір нефтема өзін Гүлназым тығып отыр, бір как будто бір Абзалдан, Абзалды Гүлназымнан бір қызғанып қалған сияқты. Моля, стоп, сен өтірік подружкаңды қорғамай қой. Как есть болған нәрсені бір емес, бірнеше адам айтып жатыр. Жоқ, демей ақ қой, сен подружкаң деп алдында сен қорғат, сен қарсысың ба, қорғау керексің ба бұны? Жоқ, мен дело не в этом, дело ол мен оқ. Мен оны қорғағанда емес. Мен білемін да просто именно жоқ, мөлдір қараңызшы, мен мына жерде отырып өзімен өзім жоқ, мен айтайыншы, мен көрдім деп айтсам түсінемін да. Осы жерде Гүлназым менің атым аталғаннан кейін, сол жерде болған жағдай деген екен, сол жерде менің басым бар болғаннан кейін түсіндіріп толықтай айтып жатырмын. Ал алдындағы мәселе ол Данияр негізі. Мен оны қабылдаған да жоқпын, өйткені Моля мен Данияр араласпайды да, бір жерде жүрмейді да, оны қызғанасың ба деген нәрсе біртүрлі көрініп кетті да. Сол жаңа әңгімені айтқаннан неге артынша айтпадың негізі, бірақ артынша маған Сара келіп түсіндірді, мен дұрыс түсінбей қалыппын деген сияқты. Неге аузынан сондай бір сөз шықпады? Сен басында соны бастап жатқан кезде соны қозғайды деп ойлап күтіп отырдым. Сен айтпағаннан кейін халық ойлап қалмасын, Сара Абзалды қызғанды деп ойлап қалмасын деп. Жоқ, Сара, менен бұрын сіз өзіңіз айттыңыз ғой, біз сосын сөйлестік, осылай осылай мен түсіндіріп айттым деп. Одан кейін мен қайталап не үшін айтамын оны? Мен просто көрген нәрсемді айтып жатырмын, сізге ренжіп жатырмын. Болған ситуацияны айтып қойдық, онда не үшін қайталап айттың? Маған ренжіп отырсыз ба қазір осыны шығарғаныма? Ренжіп отырған жоқпын, просто неғып осынша әңгімені айттың да, как будто андай ақ көрсетіп қойдың, Гүлназым бәріне солай көрініп жатыр. Как будто мен сол жерде тұрып, мына жерде көзім бар құсап, сендердің не істеп жатқандарыңды көріп, сенен қызғанып қалған сияқты. Ондай шаруам да жоқ қызғанатын, Гүлназым бір қой. Негізі Диана ханым, Сараға былай сұрақ қояйыншы. Сара, енді сен айтып жатсың ғой жаңа жобадан шығамын деп, бұл нақты шешімің бе ле, Абзалға өтірік еркелеп айтып отырған сөзің бе? Микрофонға. Нақты шешім жоқ, андай да просто алдынан бері айтады да, жобадан шығам еркелеп. Сол сияқты ғой, или Абзалға әдейі айтасың ба сен, болды ма жобадан шығам, Абзал мені қайтадан қайтып алсын деген сияқты қылып.
Мен қашан жобадан шығам деп нақты шешім айттым. Ол абзалға айтып жүретін жобадан шығам деп бастайын. Енді айтып бұл жерде Диана ханым ешкім объективны ештеңке айтып отқан жоқ. Бір по ситуация, әркім қалай өзі қалай ойлайды, солай айтып отыр. Мысалға Меруерт жаңағыда мен осылай көрдім деп. Негізі Меруерт жаңа ер азаматтарға жағымпаздан сөйлейтін адам, сондықтан да қазір абзалдың сторонасынан сөйлеп отыр. Ал если глубинасын қарайтын болса, негізі просто Сара устала морально, просто она давка ден. Мен бұл пікірмен келсем. Сара шаршады. Сара пікірлерден шаршады, Сара осы жерде жексұрын болудан шаршады, Сара үнемі жаман атты Сара болудан шаршады, қашанда кінәлі Сара болудан шаршады, дөрекі Сара болудан шаршады. Яғни айналасында айтылып жатқан барлық пікірлерден, жалпы осы ұрыс-керістен, дау-дамайдан, қашанда кім жаман, Сара жаман, өйткені Сара осындай, Сара бұндай деген пікірлерден шаршады. Бірақ негізі осы уақытқа дейін сіздердің ұрыстарыңыз туындаған кезде біз көп жағдайда абзалды кінәлауға асығатынбыз. Абзал осындай, абзал мінезді, абзал дөрекі деп. Және үнемі біз Сараны мақтаумен болатынбыз. Сара қашанда барлығына шыдайды. Сара сондай дана, өз жасына, өз жасынан да асқан ақылы бар өзінің бойында деп. Бірақ бәрібір біз көргеніміз осы, біз көрмеген ұрыс кикілжіңдер де бар шығар араларыңызда, соның барлығынан Сара шаршаған болу керек. Және мүмкін дұрыс шешімі де осы шығар деп ойлап отырмын мен. Мүмкін расымен де екеулеріңіздің қатар отырғандарыңыз бұл жерде сіздерге пайдасын тигізбейді. Иә, Диана ханым, мен де солай ойлаймын. Просто бұл жерде отырсақ, тағы да қатысушылардың буымен, Диана ханым, сіздің жаңа бізге берген мотивацияның буымен біз қайтып қосылып несіп қоямыз. Сол үшін мен осы жерден кетіп, абзал отырып, дальше өзімнің үміткерім күтіп, қызын күтіп отыра берсін, ал мен сыртта өзімнің баяғы жұмысыма оралам. Тыныш, ешқандай күнде. Жай былай ғой, просто сторис салып ше, қайырлы күн деп жазсам, бірыңғай негатив, сен ұятсыз әлі отырсын, намысың жоқ. Жай амандасқан стористің өзіне негатив, мен шаршадым осыдан. Сіздің жобадан бәлкім кеткеніңіз дұрыс дегеніміз, сіздердің айрылысқандарыңыз керек деп отырғанымыз жоқ. Негізінде бәлкім сіздердің арақатынастарыңызды сақтап қалу үшін бір адам сыртта, бір адам іште болған жақсы шығар. Ал бірақ енді қазір кетіп бұл тоқтайды дегендеріңіз енді білмеймін, тағы да кішкене ақылға қонымсыздау болып жатыр. Мүмкін Сара өзін бұрынғы Сараны сағынған шығар, бұрынғы өмірін. Жоқ, қазір осының бәрін адамдар айтады, сендер қолдан істеп отырсыңдар деп ше, мен шын бәріне қарап айтайын, бұл қолдан істелінген нәрсе емес, кәдімгі өмірде болып жатқан проблемалар ғой, кәдімгідей проблема. Сол проблеманы екеуміз бірге шешейік деп мен алдыңда осы жерде отырып жігітше айттым ғой, бәрін сыртта болады деп. Енді шыны керек, енді өзі шаршаса айтып отыр, қайттан осы жерде сіздердің нелеріңізбен, буыңызбен ақ қосылып кетемін деп. Маған керек емес олай осы жердің әңгімесіне бола қосылып жатқан. Осынша уақыт алғаның үшін менен рахмет саған да. В общем, жалпы не айтамыз басқа? Осымен ары қарай бақытың ашылып, келесі жігіттеріңе бұндай нәрсе көрсетпей ақ қояйын, алайын. Енді ондай артық сөздерге жол жоқ деп ойлаймын, абзал. Иә, сіздің ашуыңызды. Артық сөз болғанда, Диана ханым, былай ғой, бұл жерде адам уже бір емес, мысалға бір 5-6 адам арасында болып отқан нәрсе емес та, бұл бүкіл халықтың алдында. Менің мамам ойыншық болған келіп сырға тағып кететін. Келеді де, мен болды шаршаймын, болды кетемін. Кетпесең асып кетейін, маған не дейсің конкрет? Диана ханым, мен айтып жіберсем бола ма? Жаңа эфирға дейін ғана абзал айтып отырған еді, мен кішкене Сараны түсінбей отырғаным. Мен ертең 2 апталардан кейін эфирден сұранып кетемін, тойға дайындаламын деген әңгімені. Енді жақында той болады деп абзал айтып тұрды эфирға дейін. Бірақ енді мына жердегі Сараның бұлай айтқан әңгімесі кішкене түсінбей қалып тұр. Бұл жерде далада тұрған кезінде абзал шын ниетімен айтып тұр, 2 апта шыдасам, 2 аптадан кейін кетіп тойға дайындаламын деп. Жоқ, бұл жерде түсінбейтін ештеңесі жоқ. Уже түсінікті ғой бәрі. Бір деңелер ойлап тауып, осының бәріне стоп қойып, уже тұрмысқа шыққысы келмейтіні көрініп тұр ғой. Қайсысын сөйлеп жатқан? Сен ба? Мынандай ситуация ғой, жаңа халықтың негативі деп жатыр ғой. Халықтың негативі не үшін болады? Өйткені сендер ұрысып, мына жақта айырылысқан кезде, айырылысатын кезде сондай ситуациялар болды ғой. Просто сен де екеуіңді бөліп айтпаймын, екеулеріңде де болады да, соңғы сөздеріңді айтып тастайсыңдар да, все, болды, бітті, мынау анандай, мынандай деп бір до конца добивать дейсіңдер да,
я болды мен бұны көрместей боласындар да, ал ертең күні қайтадан қосыласындар да. Сол үшін қазіргі ситуацияда да, қазір Сара кетем деп жатыр да, сен кішкене басылда, потому что мен 100%-ға уверенімін, ертең даже Сара жобадан кетіп үміткер болатын болса, и даже кететін болса да, екеулерің қосыласындар сыртта, сен іште отырсаң да, и бәрі бірге боласындар. И осы жерде айтылған сөздер сендерге қайтадан айтады, сендер вообще не істеп жүрсіңдер деген сияқты сөздер қайтадан келеді. Сол үшін до конца айтып айтпа да, сүйектен өткізіп. Неде болса, бұл жерде расменде көрермен тарапынан өте ауыр пікірлер жазылып жатыр. Сараның тарапына әсіресе соңғы күндері ол жиілеп кетті. Қыз болғаннан кейін бәрібір ондай пікірлерге төтеп беру өте қиын. Сен ара қатынаста бол, болма мейлі, оны отырған біраз қатысушылар бәлкім түсінетін шығар. Сондықтан мүмкін расменде уақытша үзіліс, демалыс керек. Ары қарай өзінің миын басқа дүниемен толтырып, ауласын. Бірақ қазір бұлай отыра бергеннен пайда жоқ. Оған көзіміз жеткен сияқты. Қазір сіздерді шығарамыз, одан кейін барлығымыз жұмылып, жабылып, көндірумен әлек боламыз. Одан кейін жарайды деп татуласасыздар, сыртқа шыққаннан кейін тағы да бір мәселе туындап қалуы мүмкін. Сондықтан Сараны бәлкім жайына қалдыру керек шығар. Осының барлығынан арылып, демалып, өз ойын, бойын, барлығын тазалап. Жоқ, басын ашылық. Бұл осымен кеткенмен кетеді ма? Дальше мен не істеймін мына жерде құры отыра бер білейін мен қалай болады? Сіз тойға дайындаласыз. Ау? Жа, бітеді, болды, той болмайды дейді. Мен арқыңнан қуаламайым, мен сен тағы айтайын. Е, бақыт ол, та не дейміз. Мен дальше үміткер күтем, Диана ханым. Шын. Уже еркелігім мына жерімде тұр. Ешқандай қызды бұлай еркелетпеген менде. На жерде бір оқыт, Диана ханым, кешім сұрайын. Мынандай не складывается впечатление. Алдынан бері енді Сара екеуі қоштасып ұрсып жүрді ғой. Сол кезде Абзал қайтадан келіп жүрді, Сара жібермеген кезде. Менің ойыма мынандай ой келіп отыр да, сен как будто Сара ошақта жобада қалып қалады, ал сен кеткің келмей, сол үшін табысқан сияқты болып қалатсың да. Ал қазір Сара кетем деп, все, жонымен кете бер деп жатсың да. Сара сені қанша рет осы жақта тоқтатты да, ал сен қазір кетем деп, маған не істе, мен үміткер күтем деп отырсың. Жоқ, бұл жерде бүйтіп тоқтатқаның не керек бар бұл? Мен сыртта осы последний раз бізде болды ғой. Значит, саған осы жобада өзің отыруған. Ой, тоқташы, сөз тыңдашы, сен де бір сөйлей берме. Сен маған өйтіп дөрекілік. Сен де сөз тыңда онда. Жоқ, Янаға айтайыншы, Абзал не болды саған? Неге өйтіп айқайлап отырсың? Е, сөз бермей отыр ғой, мен де адам шығармын, сөйлейін шығармын. Сендерді табыстырайын деп өліп атқан адамға не үшін айқайлап отырсың сен? Өлмей ақ қойсын, табыстырмай ақ қойсын. Керек емес, көріп тұрсың ғой, керек емес деп тұр ғой бәрі. Керек емес емес, бұл жерде барлығым сендердің тойларыңды күтіп отыр, халық күтіп отыр. И сен келесіңдер де неяқтан келіп ашуланып отырсың. Ашуларыңды бізге көрсетпесеңдер, сабыр сақтап екеуің наоборот қосылыңдар. Иә, кішкене үзіліс алсын Сара, шынымен негативтен шығар. Сен күте тұр, үміткер күтемін деп сразу секірмей. Мен секіріп отқан жоқпын. Тоқта, мен сендерге айтайын бір. Сендерге айтайын деп міндетсің бе сен? Біз үшін үйленейін деп отқан жоқпын. Саған не болды, Ақтөре конкретно? Міндетсің деп отқан жоқпын мен саған. Тыңдасаңдаршы, мүлдем басқа жаққа қарай бұрылып кеттік қой. Былай болды. Последний раз екеуміз бір аптаға кетерден алдыншы, постоянно осы тоқтатты деді ғой. Мен еш бір айтпаған сөзім қалмады, тоқтатамадым да. Әрең бірақ сөзбен тоқтаттым бұл қызды сол кезде. Енді қалай айтсам болады, жалынып деуге жалындым кәдімгідей. Солай тоқтатып алып қалдым да. Содан бері кәдімгідей уже басы кетті да аспанға. Мен оны всегда солай тоқтата берсем бұл үйреніп қалады оған да. Соны айтып берейін десем түсінбейсіңдер ба сіз? Диана ханым, айта аламын негізінде шынымен Абзалды кәдімгідей қатты түсініп отырмын ше, прям 100-200 мың процент түсініп отырмын. Бұл жерде былай ғой, негізінде осыған дейін сіз айтасыз ғой жаңағы Сара кінәлі, Сараны сондай қылып көрсетеміз, негізі бірақ білмеймін осыған дейін, осы күнге дейін негізінде постоянно бұл жерде Абзал дөрекі сөйледі, Абзал жынданып бүйтті, негізінде Абзал ғой солай көрінетін. Ал енді негізінде Абзал жақсы жаққа өзгеріп кәдімгідей білмеймін, сіз Сара бәлкім сіз шаршаған шығарсыз дейсіз, бірақ Сара неден шаршайды? Абзалдың бір махаббатынан шаршай ма? Абзал оны наоборот жақсы көріп, оған уже дөрекі сөйлемейді, еркелетеді. Кейде даже айтқан кезде де ауызбен енді айтып қойдым, бірақ жүрегім Сараны қабылдайды дейді. Сол сондай адамнан қалай шаршайды мен түсінбеймін. Жәнегі шынымен де Абзалмен келісемін, бір андай менің де енді кішігірім бастан өтті, бір как будто бір анамызды әшейін бір прикол ретінде қылған сияқты, ондай қатты негізінде адам ашуына тиеді шыны керек.
Эм багынан бер түр-түрлүү маселе болуп отур го негизинде. Редакция менен коса Диана ханым сизди атсалысып отсуз. Осы мен канчама маселе чыкты да экөөлөрүн араларында. Бүгүндө мен сагым катышуулар менен коса кайтадан косууга кичине умтулуш жасалып жатса, экөөңдө сөз көтөрө алмайсыңдар да. Айтайын деген просто сен де маңдайларыңа 5 жылды жапсып кадимдей. Сен өз алдыңа кисе болуп каласың. Сен өз алдыңа кисе болуп каласың жана де өз араларыңда да сол кисилктерин кедерги жасап, уже осындай дау сендерде бүтпөйт. Бул осылай жалғаса береді деп ойлаймын, Диана ханым. Бұл қанша демалса да, уже бір емес бірнеше демалса алды ғой негізі. Ол демалыс қанша болса да, ол пайдасы жоқ деп ойлаймын уже негізі. Енді абзалға айтайын дегенім, жақсы көремін, мынау ақыл мен ми ашу туындаған кезде кім не демейді, бірақ мына жүрек сара деп соғып тұрады екен ғой деп айтқан сөзің бар еді де өткенде бір эфирде. Әдем бір Наурыз эфирінде бір сөйтіп айтқаның бар еді де. А енді қыз енді кішкене еркелігін көрсетіп, сондай сен өзің мінезің қандай болса, өзің қандай болсаң, қызың да сондай болады негізі, саған қарай төселеді. Сен қандай обращение жасайсың, ол да саған сондай обращение жасайды. Сен өзіңнен іздеу керексің қателікті бірінші негізі. Ал енді сөйтіп жүрегіме Сара деп соғып тұрады деп, бірақ кетем деп қалып жатса, еркелеп жатса, сен не істеймін, кетсе кете берсін деп мінез көрсетіп отырасың да. Бұндай нәрседен отбасы білмеймін енді, бола ма, болмай ма негізі. Мен былай айтайыншы сендерге. Бізде жарнама. Ержігіт негізінде түсінген адамға, есте алатын адамға өте бір салмақты ой салатын пікір айтты деп ойлаймын. Расымен де бұл сіздерге қажет пе, жоқ па? Бұның соңы бар ма? Қазір Сараны мейлі, біз үзіліске де, екі аптаға да, бір айға да жіберуге әрине дайынбыз. Бірақ кейін қайтып орала ма? Және оралса, абзалдың жұбы қалыңдығы болып орала ма? Әлде өз алдына тұлға Сара ретінде орала ма? Осыны өзара шешіп алуға сіздерге мүмкіндік. Одан кейін сіздерден ортақ нақты шешім. Жарнамадан кейін. Жарнамадан оралдық. Ортада Абзал және Сара әлі жұп. Енді жарнама барысында өзара сөйлесуге тырысты екеуі. Бірақ нәтижелі әңгіме болды ма, нәтижесіз болды ма? Абзал. Енді Диана ханым ж бәрінен де ұят болып кетті. Қайтадан қосыласың, индийский махаббат ж. Шын мен де осы жерден қойғым келіп тұр барлығын. Уже тырыспаймын да, мен білем, іштей өзім біліп жүре берейін бұл қызға не керегін. И дальше солысымен жүре берсін. Ал ол нәрсені сіз бере алмайсыз ба? Ол не жалпы? Бұл қызға не керек? Сіз оны біледі екенсіз. Ол сізде жоқ па? Сіз оны Сараны сүйе тұра бере алмайсыз ба? Әлде ол нәрсе аздық етіп жатыр ма сіздің махаббатыңыз? Жалпы көп нәрсеге мен жолын жауып тұрмын былай айтқанда. Мен рұқсат бермеймін мысалы көп нәрсеге ше. Содан шаршаған бұл уже қысымнан әбден и свобода қалап жатыр. Еркіндік. Иә, еркіндік қалап жатыр. Сол еркіндігіне жіберемін. Мен қашанғы бұны ұстаймын. Шыдамайтын шыдамас. Бір өмірде әйелсіз кетпейтін шығармыз. Бір бұйырған бар. Сары. Қайта-қайта ар жақтан әркім қосады, бұдан былай айтайын бәріне. Қосуға да тырыспай ақ қойсын ешкім. Уже менің сөзімде уже сөз болмай кетті ғой. Иә, енді махаббат қой, қойшы, жігітке сөзін береміз да, қайтадан тайып кетеміз. Енді махаббат қой деп махаббатқа жауап береміз. Болды, мен не серьезный бола бергім келмейді. Шын, әр нақты соңғы жауабым. Бақытты болсын. Жібердіңіз бе осы мен Сараны? Жібердім дейді. Сара? Жаңа ханым, мен артық ештеңе айтқым келмейді. Сіз жобадан кетесіз. Иә, кетемін. Енді бұл жолы біз өз өзімізге уәде берген едік. Ортаға түспейміз, араласпаймыз, қайтадан татуластыруға, табыстыруға да тырыспаймыз деп. Өйткені ертең отбасылы жанұялы болып жатса, бір шаңырақ астында тұратын біз емес осы екеуі. Сондықтан бұйырғаны осы ма жоқ па, оны алдағы уақытта көре жатармыз. Бірақ Сараның шешімі бойынша Сара бүгін қосайық жобасынан кетеді. Абзал Харди жобада қалады. Өте өкінішті. Демек, қоштасатын сәт келіп жетті. Дархан тағдыр сені маған жолықтырды қайда? Өмірімен
көктем болып кірдің айна. Бір сәтке де босай алмай өзің жайлы ойда. Жүрегімде басталды бір майда. Перзентісің гүлім, махамбеттің жырын тудырған олы өлкені. Аямашы құрбыңның көркемі, жүрегіңнің бар нұры. Жанарыңда сенің жатыр екен менің. Біздің жастық шағымыздай қанатын кең жайы. Барадағы бабамыздың ер көзені жайы. Өр теңізге бағыт ұстап жағада тұр кеме. Кешігем деп ойламайсың. Сүнгілім, махамбеттің жырын тудырған олы өлкені. Аямашы құрбыңның көркемі, жүрегіңнің бар нұры. Жанарыңда сенің жатыр екен. Меруерт. Диана ханым, негізінде өкінішті жағдай әрине, бірақ бағанан бері Моля ханымның сөзі есімнен кетпей отыр да. Жаңа айтып қалды ғой, жігіттерге жағымпаздану деген сияқты. Негізі құрбыңызды жақтайым деп мені даттап алдыңыз бұл жерде ше. Менің тәрбием сондай, ер адамдарды сыйлау деген сияқты. Және де бұл жерде мен ол кісіні жақтаған жоқпын. Көрген нәрсемді по факту қалай болды, объективті пікір болды. Және екіншіден айтатын нәрсем, алдыңғы жолы да айттыңыз, жасандысың деген сияқты пікірлер кетті да мен жағыма. Айтқым келеді, мен жасанды болсам жасанды шығарым, бірақ мен сіз сияқты басқа қыздардың, жігіттерін басын айналдырып жүрген жоқпын бұл жерде. По факту айтатын болсам, өткенгі жолы Сара сіздің құрбыңыз ғой енді. Мен отқан кезде Сара екеніңіз екі жақтан маған қарай енді бір нападение болды ғой. Сол кезде Сара айтқан болатын, Гүлназымға айтты, Ағыркеге айтты. Мүмкін жаңағы сендердің жігіттерің менің немесе жаңағы сендердің жігіттерің Моляға көз салып жүргендіктен сендер қызғаныштан айтып жатқан шығарсыңдар деп. Значит, Сараға сондай бірдеңе айтқансыз, сол себепті де бұл әңгіменің басы шықты. Мәссаған. Жоқ, енді мен мына жерде түсінбей тұрмын, басқа жігіттердің басын айналдырып, деп. Сен ол информацияны вообще қай жерден алыпсың? Ол сөзді сол жерде Сара айтты. Мен айтқан жоқпын. Істеп отсың ба, бағадан бері ойланып алып, жаңа уақыт өтті, соны солай айтам деп отсың ба? Ойланған жоқпын. Ол жерде Диана ханым ортаға Абзал мен Сараға сөйлеп кеткендіктен мен сөзімді жеткізіп үлгермей қалдым. Осы жерде өзіңіз көрдіңіз, мен Асылбектен қалай микрофонды жұлып алғанымды. Енді Меруерт, сенің ер азаматтарға, жігіттерге жаңа жағымпазданып сөйтіп сөйлейтінің ол өтірік нәрсе емес. Мен қалай бар солай айттым, негізі ол солай екен, бұл жерде барлығы біледі. Жасанды деп сен өзің мойындап отырсың, мен жасанды шығармын, бірақ ешкімнің жігітін там басын айналдырып отырған жоқ. Мен сізге жасанды шығармын деген сен ойланып құрастырып алып отырсың. Мен сізге айтқан жасанды болсаң, значит, я права, сен жасандысың, өйтіп өзіңдікі мойында да, бірақ маған өйтіп жаңа өтірік информация құрастырып не істемей ақ. Оны Моля уақыт көрсетеді, мен қаншалықты жасанды екенімді уақыт көрсетеді. Және де бұл жерде ер азаматтар сөйлесі, мен ешкімге жағымпазданбаймын. Ер азаматтарды сыйлағаным ол жағымпаздандыққа жатпайды. Енді сен ер азаматтарды сыйлаймын деп өзіңді сыйламайсың ба сонда? А мен өзімді не деп сыйламай жатырмын? Жоқ, сен алдында просто Асылбекке отырып, мен айтып тастайын енді. Асылбекке отырып, сен алдында мысалға ер азаматтарға қыдырған жарасад, андай мындай деп сен
Да, болашақ отбасын құрған кезде сенің болашақ жарын қыдырып, қаңғып жүрсе, сен нормально отыра бересің. Мен ер азаматтарын сен потому что сыйлайсың, сен өзіңді сыйламайсың, бірақ ер азаматтарды сыйлайсың. Мен сізге айтайын, ер азаматтарын қыдырғаны жарасады деген жоқпын. Тем более ол бойдақ адам, бойдақ болғаннан кейін жұп емес болғандықтан мен айттым, я оған жарасады дедім. Бойдақ жігітке қыз баланың олай айтқаны жараспайды. Және де екіншіден менің үйде тәрбием сондай, тағы да айтайын сізге. Менің үйде әкем далаға шығып бара жата ма, біз бала кезімізде тіпті әкемізге айтатынбыз, папа қайда бара жатсыз деген кезде анам айтатын, үлкеннен сұрамайды, тем более ер адамнан сұрамайды қайда шығып бара жатқан деп айтатын маған. Мен көрген тәрбиемді көрсетіп жатырмын бұл жерде. Қыздар, сабыр, сабыр.